Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil mursalin. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm rahmetullahi ve berekatuh. Özüрлі кісінің намазына, дәретіне байланысты сұрақ. Бұл сұрақты сайтқа жарияладық, ауызшада айта кетелік делік, өйткені маңызды. Сұрақ бұлай деп келген екен, үлкен адамға әр намазға толық дәрет алу қиын болып тұр. Нақтырақ айтқанда, астын қайта-қайта жуу қиын. Бұған дінімізде бір жеңілдік бар ма дейді. Бұған дінімізде жеңілдік бар. Мысалы, ескілікті Ханафи фиқх кітаптарында истихаза қаны үшін әр намазда іш дәрет алу міндет емес деген үкім келтірілген. Истихаза қаны деген не? Истихаза қаны деген әйелдерде болып тұратын үзір қаны. Кей әйелдерде болатын үзір қаны. Соны истихаза қаны дейді. Енді бұл жеңілдіктің себебін басқа бір Ханафи ғалымы өзінің кітабында былай деп түсіндіреді. Өйткені ол жағдайда, яғни истихаза қаны жағдайында қанның нәжіс үкімі өз күшін жоятын дейді. Яғни үзір қаны болғандықтан истихаза қаны нәжіс емес. Сол себепті әр намазда астын жуу шарт емес деп отыр. Енді осыған зәр тоқтамау жағдайында не істеуге болады? Ұқсатуға болады. Сәйкесінше зәр тоқтамайтын кісі де әр уақытылы намаз үшін іш дәретін алып отыруы шарт емес екен. Сырт дәретін алып отырса жеткілікті. Неге сырт дәретін алып отырса жеткілікті дедік? Себебі Ханафи мазхабы бойынша үзір иесі әр уақытылы намаз үшін дәретін жаңалап отыруы шарт. Сол себептен біз айтып отырмыз, сырт дәретін алып отырса жеткілікті деп отырмыз. Ал іш дәретін алуы, әр намаз сайын іш дәрет алып отырып, астын жуып отыруы шарт емес екен. Бірақ сырт дәретін алады екен. Және де үзірден былғанған киімнің үкімі қалай дегенде сауал туындайды осында. Ханафи ғалымдары да бұған жауап берген. Мысалы, зәр тоқтамау, немесе истихаза қаны деген сияқты. Үзірден былғанған киімді әр намаз сайын ауыстырып тұру шарт емес Ханафи мазхабында. Әрине, сирек бөлініп, сирек былғанатын киімді оны ауыстырып тұру керек. Ал үздіксіз жаңағыдай үзір тоқтамай, қазір ауыстырса, қазір былғанатындай жағдайда болса, ол кезде әр намаз сайын киімін ауыстырып тұруы шарт емес. Ханафи кітаптарында солай делінген. Бұл да Алла тағаланың пенделеріне берген жеңілдігі. Юридуллаху бикумул юсра, Алла тағала сендерге жеңілдік қалайды. Валя юриду бикумул усра, Алла тағала сендерге ауырлық қаламайды делінген аятта. Ва саллаллаху та'ала аля хойри халқихи Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Валхамдулиллахи раббил аламин.